Газа секторында гуманитарлық көмек күткен жүздеген палестиналық қаза тапты. Себебі адам көп жиналған жерге Израиль әскері әуеден оқ жаудырған. Жергілікті биліктің мәліметінше азық түлік күтіп тұрған 112 адам қаза тауып, 750 тұрғын жарақат алған. Палестиналық шенеуніктер Израильдің бейбіт тұрғындарға жасаған шабуылы алдын ала жоспарланғанына сенімді, бірақ Израиль тарабы бұған келіспейді. Олардың мәлімдеуінше палестиналықтар көліктерді қоршап жүктерді тонап кеткен. Ал шамадан тыс жүк түйілген көліктер көпшіліктің арасына кіріп кетіп, нәтижесінде ондаған адам ажал құшты дейді. Айта кетейік, екі ел арасындағы соғыс 5 айдан бері жалғасып келеді.